Өткен ғасырда қоғам қайраткері Алаш арысы Бейімбет Майлин гүлденсе ауыл гүлденеміз бәріміз деп айтқан еді. Бүгінде осы тіркес өзінің маңыздылығын еш жоғалтқан жоқ. Армысыздар, бұл жаңалан хабары. Сіздермен бірге мен Ажар Хамитова. Бүгінгі бағдарламамызда біздер ауылдың көркеюі мен гүлденуі турасында талқылаймыз. Ендеше студия қонақтарымен таныс болайық. Мынау Таубек Тауфиғұлы Әнесов ауыл Халық Демократиялық Патриоттық партиясының өңірлік филиалының төрағасы, басшысы, иә? Кешірмедеміз. Рүстем Үлкайұлы Зұлқашев, ауыл Бас Қазақстан облысы ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары. Және үшінші біздің қонағымыз Райса Еркеғалиева, Бас Қазақстан облысы стратегия және экономикалық даму басқармасының бөлім басшысы. Ержан Нұржанұлы Досмақов, Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының басқарма төрағасы. Сонымен қоса біздің студиямызда Бас Қазақстан облысы Еңбек мобильділігі орталығының директоры Айлита Ғұмарғызы Абулхайырова ханым келіп отыр. Қош келдіңіз. Және Мирфат Талғатұлы Бисекенов, Бас Қазақстан облысы қоғамдық даму басқармасы жастар бөлімінің бөлім басшысы. Қуанышбек Жанболатұлы Мұханғалиев, Бас Қазақстан облысы мәдениет тілдерді дамыту архив ісі басқармасы басшысының орынбасары келіп отыр. Және біздің студия қонақтарымыз да бар. Ол азаматтардың барлығы ауылдың жағдайын бұқараға насихаттап айтып, проблемасын айтып жүрген ұлтжанды азаматтар келіп отыр. Баршаңызды студияға қош келдіңіздер деген келіп отыр. Ендеше мынау құрметті қонақтар, мемлекет басшысы 2022 жылы ұлықтау сәтінде мен сайлау алды сөздерімді ауылды өркендету ісіне баса назар аудардым деп бастаған еді. Ең бірінші жарлыққа да осы ауыл шаруашылығын ауылды дамытуға бағыт-бағдар берген еді, естеріңізде болса. Осы жарлықтан кейін 2023-2027 жылдарға арналған ауылды дамыту тұжырымдамасы дайындалған еді. Осы бағдарлама ауылдың түйткілді проблемаларын шешуге бағытталып отыр, иә. Бірақ біздерде мемлекеттік бағдарламалар да бар, түрлі тұжырымдамалар да қабылданып жатыр. Бірақ ауылдың проблемасы әлі күнге дейін өзекті болып отыр. Иә, қараша халық өзінің әлеуметтік жағдайын дұрыстау үшін мына медицина, жол инфрақұрылымының жетіспеушілігінің салдарынан қалаға жаппай қоныс аударуда. Ол өз кезегінде тарап кеткен ауылдарға келіп отыр. Яғни біздің мына шекара шебінде тұрған ауылдарымыздың өзі қазір қаңырап бос жатыр. Сауал сізге болып отыр. Мына шекара шебінде бос қалған жерлер келешекте біздің ұлттық қауіпсіздігімізге қауіп төндірмей ме? Осы турасында ойыңыз, пікіріңіз қандай? Ал енді ассалому алейкум дейміз ғой, мына бүгінгі студияға біздің ауыл шаруашылығына, соның ішінде елге ғана байланысты бүкіл елдің жаңағы бөлім басшылары, елдің азаматтары қатынасып отыр екен. Енді бұл бағытта ауыл мәселесіне келгенде біздер қалай айтқанмен де осы анау істеліп жатырмыз, мынау істеліп жатырмыз деген үлкен жаңағы бір әңгімелер айтылады. Іс жүзінде егер де ауыл мәселесіне келсек, бұның қазіргі адамның көңілінен шықпайтын мәселелер өте көп. Себеп, ең бірінші жаңағы біздің бағдарламамызда ауыл партиясының ең бірінші қазақ халқының қарын тойдыру. Адам баласы қарын тоймаса, ол оған ешқандай мәдениет те, саясат та, ештеңе де қажет жоқ. Сондықтан да әрбір ана әуелі өзінің ана баласының жаңағы қарын тойғанын тілейді ғой. Осы елдің асыраушысы, елдің жаңағы жоғын жоқтаушы, бүкіл ұлттық құндылықтың қайнар көзі бәрі ауылда. Қазіргі бір менің көңілімнен алмайтын бір заң бар. Болашағы жоқ ауыл деген. Мінекей осыған сүйеніп отырып, біздер бірден бірге ауылды тіпті сақтап қалу емес, қазіргі бар ауылды сақтап қалу емес, соны жоюға деген бағытталған бір заң сияқты болып көрінеді көзіме. Себеп, жыл сайын ауылға келудің орнына ауылдан қалаға келу өте көбейіп кетті. Өте көп жоспарда да солай болып тұр. Мінекей осы биылғы жылы біздер облыстық әкімі Нариман Төреғалиевпен деген бірінші рет кездескенде, есеп беру жиналысында кездескенде, жекпе-жек кездескендегі үлкен бір мәселе көтерілді. Жақсы пилотный проект дейді ғой, осы айтқанда қаладан ауылға деп. Біз қаладан ауылға қарай осы істейтін жұмыстардың барлығын қалай істеп жатырмыз? Ең бірінші қаладан ауылға бару үшін жаңа өздеріңіз айтқан елді мекендердің өздерін әуелі тұрақтандырып алайық. Ол жердегі жаңағы бүкіл қажетті мәселелерді көтерейік. Біздер қазір мысалы жол мәселесі десек, маған айтады,
sen ol partiyasın o, sen jol tura tüştük. Biz de, ey köke, ostan, orda menin, Jenevek'ke jol dəl bitirilmeyi atırmız. Biz de, avdanın ortalığı yemiz. Biz de, ağıldağı her bir yeldi mekenge jol salınu gerek. Sözünüz, ağızınızda idi. Mena şerde, buna, bolaşağı jol ağıldarın tizimine engizetim, buna, strategiya, ekonomikalık damı baskarması, sizlerden kuzuretimizdegi mesele koy. Bu meselede, mesela, ilk burınğı jıldarı, bizden oblısımızda 418 yeldi meken bolsa, bunun sanı, hazır, Ultık Statistika Bürosu'nun keltirgen mälimetine süyensek, bu 413'ke tayaptı, ya? Demek, urbanizasyon, bizlerde, əli gün güdeyin, karkın alıp tır, ya, sonda? Kanday kriteriyalar men kabuldaysız? Jalpı, endi urbanizasyon karkın alıp tırgan bol, endi ürdüs, әлемдегі ürdüs. Bırak da айта кету керек, жаңа өзіңіз қозғап кеттіңіз, Қазақстан Республикасы үкіметінің 28 наурыз 23 жылғы 270 қаулысы бар. Сол қаулы менен Қазақстан Республикасының ауылдық аумақтарын дамытудың тұжырымдамасы бекітілді. Осы тұжырымдама шеңберінде біздер ауылдық елді мекенге елді мекендерге жыл сайын әлеуметтік экономикалық дамуына мониторинг жүргізіледі. Сол мониторингтің қорытындысы бойынша әрбір ауылдың даму әлеуеті айқындалады. Бүгінгі күні жүргізіліп отырған осындай мониторингтің нәтижесіне сәйкес біздің облысымызда жаңа айтып кеткен 413 ауылдық елді мекеннің ішінен 223 ауылдық елді мекен біздерде перспективасы бар деп есептеледі. Перспективасы бар елді мекендердің ішіне біздерде 78 тректі ауыл, 110 спутниктік ауыл және 35 стратегиялық маңызды шекара маңында орналасқан ауылдар кіреді. Қалған 190 ауыл олар басқа ауылдар деп есептеледі. Жаңа әріптесіміз айтып кеткендей, болашағы жоқ ауыл деген жалпы біздерде олай айтып жүрген жоқпыз. Енді жаңа тұжырымдаманың шеңберінде айтатын болсақ, енді болашағы жоқ деп жаңа айтқан біздің Қазақстан Республикасының әкімшілік аумақтық құрылысы туралы заңына сәйкес келмейтін тұрғындарының саны 50 адамнан кем ауылдарымыз бар. Сол ауылдарды енді жаңағыдай мына партиялар болашағы жоқ деп айтып жүрген болар деп есептейміз. Бірақ та жаңағыдай бүгінгі күні әкімшілік аумақтық құрылыс жалпы біздің облысымыз болсын, жалпы еліміз бойынша да оңтайландыру керек. Себебі әкімшілік аумақтық құрылыстың құрылымы жаңағы айтқан әлеуметтік экономикалық дамуға да өз әсерін тигізіп отырады. Вот соған байланысты біздер жаңа 47 тұрғындарының саны бойынша сәйкес келмейтін ауылдарымызды айтамыз. Енді бірақ та жергілікті жерде оларды міндетті түрде жаңағыдай жоқ қылып жіберудің мәселесі емес. Ол бойынша жаңа жергілікті билік өз шешімдерін қабылдап, ол ауылдардың жаңа бағыныстылығын өзгерту, ол ауылдарға жаңағы айтқандай біздің мына қабылданған жобаларымыздың шеңберінде тұрғындарды тарту, демографиялық мәселелерге көңіл бөлу арқылы оларды жаңа сіз айтып отырғандай болашақ жоқтан шығарып алуға мүмкіндіктер бар. Сонда қарап отырсақ енді мына 413 елді мекеннің тең жартысына жуығы сонда тарап кету қаупі көп болып тұр. Неге тең жартысына жуығы? 223-тің перспективті деп отыр. 223 бар, иә? Болашақтары бар, иә? Жақсы, енді біздер мына осы хабарды дайындау барысында осы қала тұрғындарын біраз сөзге тартқан едік. Ауылда тұрар ма едіңіз, қандай жағдай жасалса, ауылға барар ма едіңіз, неліктен бармайсыз деген сауалдарды біздің оралдықтарға жолдап едік. Ендеше сол блицке назар аударсақ. Ауылдық жерлерде көнсе жұмыс жоқ, удобство жоқ. Көнсе ол жақта енді малмен, сондай жағдаймен тұрады ғой. Үлкен поколение 50-ден кейінгі адамдар ол жақта тұрады. Но ол жақта удобство жоқ, во-первых, медицина жоқ, жол жоқ. Ауырып қалған жағдайда мен кішкентайларымды қарата алмаймын, поэтому мен осы қаланың жанында ауылдық аймақтарда жұмыс жасаймыз. Ауылда жұмыс бар, мектеп болса басқа жұмыс жоқ деп ойлаймын. Өзім мұғалімдікте оқып жатырмын, дене шынықтыру пәнінде. Бірақ өз басым ауылға бармайтын едім. Неге? Білмеймін. Жағдай жоқ сияқты. Қазіргі заманға сәйкес жастар деген комфортты өмір сүргісі келеді. Да? Сол бір жағынан бірінші очередь комфорт шығар енді. Жаңа ипотекаға салынып отырған үйлер, мысалы ауданда деген қазір ипотекаға үйлер салынып отырған жоқ біріншіден. Ескі үйлер көбі, жастар келеді, жас врачтар келеді мысалы да. Бәрі жаңа қызметтік үй береді. Қызметтік үйлердің көбі жаңа ескі. Біз естейміз жаңағыдай ескі төбелерінен су ағады анау мынау деп. Сол комфорт бірінші. Жолдасымда өзім де 70-ге келіп қалған адамдармыз. Ауыл жаққа барғанда енді көмектесетін балаларымыз жоқ. Біздерге үлкен кісілерге қиындау болады деп ойлаймыз. Қазір қалаға енді келгенімізге 24 жыл болды. Осы жаққа үйреніп те қалдық енді қаланың тәртібіне. Қазір қалада көбінесе қымбатшылық заман ғой.
Сондықтан ауылға мен өзімде келсем ауылға баруға. Егер де ауылға барғанда қазір 5 миллион деп береді ол. Бірақ та соны деген жас мамандарға осы үй ретінде берсе, өзі үкімет беріліп, егер жағдайын жасап тұрса, мүмкіндік болса барар едім. Мінекі құрметті қонақтар, спикерлер, біздің тұрғындардың пікірі әртүрлі болды. Бірі жағдай жасалса барам дейді, бірі одан ешқандай болашақ көрмей тұрмын деген сыңайлы пікірлерін айтып жатыр. Енді ауылдан көшудің басты себебінің бірі бұл жұмыссыздық мәселе екені жасырын емес қой. Осы ортада біздің студиямызда мына Еңбек мобильділігі орталығының директоры отыр. Айлиті ханым, сұрақ сізге, қазіргі таңда мына ауыл халқын екі қолға бір күрек таба алмай жүрген жандарды қаншалықты жұмыспен қамту жүзеге асып жатыр? Қандай бағдарламалар бар? Сол жөнінде айтып берсеңіз бізге. Қайырлы күн. Жалпы енді жаңағы көрген роликімізде де азаматтардың кейбір тұстарымен келіспеуге де болады. Ауылда жұмыс жоқ деген сөз енді ол бір себептің бір жағы деп айтуға болады. Себебі былай алғанда ауыл халқына деген мына мемлекет тарапынан үлкен бағдарламалар бар. Соның ішінде жастарымыз болсын, 50 жастан асқан азаматтарымызға болсын, кәсібімді ары қарай жалғастырам, бастайым деген белгілі бір санаттағы азаматтарымызға арналған әртүрлі бағдарламаларымыз бар негізінде. Енді айтып өтетін болсам, жеке дара жастарға деп айтып отқанымдай, жастар тәжірибесі, алғашқы жұмыс орны деген сияқты бағдарламалар, яғни жасы 35-тен аспаған, белгілі бір оқу орнын бітірген, болмаса оқу орнын аяқтай алмай қалған белгілі бір себептермен ауылдық жерде қалып қойған азаматтарымызға да алғашқы жұмыс орны деген сияқты жақсы бағдарламаларымыз бар. Алғашқы тәжірибесін жинап, белгілі бір мекемеге 18 айға жұмысқа жолданып, сол жерде тұрақты жұмысқа қалуға мүмкіндігі бар. Сонымен қатар жаңағы 50 жастан асқан азаматтарымызға да мемлекет тарапынан үлкен қолдау бар. Олар да тыс қалған жоқ қолдаудан. Яғни күміс жас жобасы. 50 жастан асқан азаматтарды бұл жаңағы зейнет жасына дейін, яғни зейнет алды жасына дейін мемлекет тарапынан қолдау. Яғни жұмыс берушіге жолданған уақытта жұмыс азаматқа жұмыс берушінің қойған жалақысынан бірінші жылы яғни 70% субсидияланса қойған жалақысының, екінші жылы 65%, үшінші жылы 60% субсидияланып, яғни кәсіпкерге де үлкен қолдау, сонымен қатар 50 жастан азаматтарға да үлкен қолдау. Рахмет, ал бұл енді керемет жобалар ғой. Бұлай ғана сандарды сөйлетсе қалай болады? Ауыл тұрғындары енді қала тұр, қала маңындағы ауылда тұратын жандардың жұмысқа орналасу мүмкіндігі көп. Мысалы Шалғай жатқан, шеткері мына шекара маңында жатқан ауылдарда мысалға ол бірі мал бақса, екіншісі енді бір ауылда мал бағуы мүмкін, бірақ екінші ауылда бәрі бірдей мал бақпайды ғой біздерде. Мысалға бәрі бірдей мал бағуға бармайды да ғой мысалға. Сол ауылда мысалға енді барлығы жасыратын жоқ, қазір көбі малмен күнелтіп отыр. Иә, сол азаматтар жұмыспен қамтыса, енді жалақысы болса, жұмыс берілсе, мемлекет қолдаса, енді олар да көшпейтін еді деген сауал ғой біздерде мазалап тұрғаны. Енді мына жерде жалпы бұның барлығы жаңағы айтып өткенде жұмыспен қамтудың белсенді шаралары деп есептеледі. Яғни 23 жылдың қорытындысы бойынша 26 мыңнан астам азамат жұмыспен қамтудың белсенді шараларына тартылған болса, соның ауыл халқы, яғни аудандарымызда 20 мыңнан астамы белсенді шараларға тартылған болатын. Бұның ішінде жаңа өзіңіздің сауалыңызда кәсіпкерлікті дамыту бағытында қандай жұмыстар, яғни жүргізіліп жатыр деген бағытты айтып өтсем, жалпы мемлекеттік гранттар беріледі, яғни жаңа бизнес идеялар болмаса өзінің бір кәсібін ары қарай бастау бағытындағы грант кәсіпкерлерге қолдау, яғни 400 айлық есептік көрсеткіш дегеніміз бұл миллионнан астам қаражат. Соған байланысты белгілі бір санаттағы азаматтарымыз ауылдық жерде өз кәсіптерін жалғастырып, қай жерде кәсіптер жақсы жүріп жатыр деген бағытты айтатын болсам, жалпы Шалғай аудандағы жаңағы жастарымыз болсын, басқа бір санаттағы азаматтарымыз болсын, оларда өздерінің кәсіптерін жақсы жүргізіп жатқан азаматтар бар. Бәріне бірдей былай айтқанда топырақ шашуға болмайды. Мен осы ауылда тұрақтап қалам, ары қарай жаңағы өз кәсібімді жүргіземін, қазақы нақыштағы өзіміздің ұлттық жаңағы санамызды ары қарай ұлттық жаңағы недегі бағыттағы жұмыстарымызды дәріптеу бағытындағы жастарымызды ары қарай үйретеміз деген бағыттағы өздерінің кәсіптерін дамытқан азаматтар, азаматшаларымыз бар негізінде. Бәрі бірдей енді кәсіпкер бола бермейді ғой. Иә, әрине бәрі бірдей кәсіпкер бола бермейді. Сонымен қатар олардың санаттары да келмеуі мүмкін. Бірақ дегенмен де жаңағы бәрі бірдей мал бақпайды деп отырсыз. Бірақ аудан орталығындағы болсын, сол жердегі Шалғай ауылдағы болсын, барлығы бірдей осы белсенді шараға қатысуға мүмкіндік бар. Әрбір жұмыс азаматқа арналған белсенді шараларымыз бар. Жиі хабарласып келіп тұра ма? Биылғы, яғни 23 жылдың шілдесінен бастап, әлеуметтік кодекс күшіне енгеннен бастап, бізде Еңбек
мобилді орталығы құрылды. Яғни ауылдық жердегі бұрынғы жұмыспен қамту орталықтар қазір мансап орталықтар болып белгіленіп, қайтадан құрылып жұмыстарын бастап кеткен болатын. Сонымен қатар мансап орталықтарының тағы да бір функциясы қосылған. Мобилді мансап орталықтар, яғни шалғай жатқан ауылды елді мекендердің барлығын аралап, әр азаматпен жеке-жеке, яғни жаңа өзіңіз айтқан шалғай ауылдағы азаматтар білмей қалуы мүмкін, естімей қалуы мүмкін деген бағытта негізі сол жерлерге тікелей шығып, сол жердегі жеке кәсіпкер болсын, шаруа қожалықтары болсын, тікелей солармен бетпе-бет жүздесіп, олардың бізге келіп отқанын күтпей, яғни біздер өзіміз барып солармен түсіндіру жұмыстарын жүргізу бағытындағы негізі осындай үлкен жұмыстар атқарылуда. Толықтай жұмыссыз болғасын қалаға көшіп кетіп жатыр деген пікірге кішкене келісіңкіремейміз негізінде. Оған себеп көп дейсіз, бірақ бірден бір фактор осы да болуы мүмкін, иә? Иә. Жақсы, рахмет. Енді құрметті спикерлер, біздер мына ауылдық жерде тұратын жандардың көбі мал бағып күн көретін бәріміз білеміз, иә? Төрт түліктің отаны осы ауылда екен дейміз. Осы орайда біздің студиямызда ауыл шаруашылығы басқармасының орынбасары Рүстем Лүкайұлы келіп отыр. Рүстем Лүкайұлы, енді осы тұста ауыл шаруашылығындағы мына ауылда мал бағатын азаматтарға қандай мүмкіндіктер қарастырылып отыр? Кейбір жерлерде мал өсірем дейтін жандарға кейбір кезде мына жер тапшы болып қалады. Мына қарапайым ауыл тұрғыны 4-5 сиырдың жайылмайтын жағдайларда болып тұрады ғой мысалға. Сондай тұрғындарға, сондай азаматтарға қандай көмек бар жалпы? Сол жөнінде айтып берсеңіз, иә, бізге. Жалпы енді талқыланып жатқан мәселе маңызды мәселе. Ауылдық елді мекендердің жағдайы, онда халықты жұмыспен қамту мәселелері үлкен мемлекеттік маңызы бар мәселелердің бірі ғой. Енді әрине ауылдық елді мекендерде орталықтардан шалғай орналасқандықтан әртүрлі қызметтердің түрлері, оның сапасы төмендеу болып жатады. Ол деген мысалы білім беру қызметі болсын, медициналық қызмет, жол қатынастары. Бірақ та мемлекет енді қарап жатқан жоқ. Ол ірі елді мекендер ме, шағын елді мекендер ме, газын апарып жатыр, суын апарып жатыр, байланыс барып жатыр, жолда жақындап жатыр көптеген жерлерге. Мен осы бағытта мемлекет қозғалыстар жасап жатыр. Мақсаты сол жердегі тұрғын халықты сол жерде тұрақтандыру. Оның сыртында ауыл шаруашылығы саласында агроөнеркәсіп кешенінде мемлекеттің әртүрлі жолдармен, әртүрлі құралдармен қолдау шараларды жүзеге асып жатыр. Ауыл шаруашылық басқармасы тарапынан қандай бағдарламалар мен жұмыс жасап жатқанымызды айтатын болсақ, қысқаша айтқанда үлкен бағдарлама қазір 2-ші жыл, 23-ші жылы басталды, 24-те ауыл аманаты бағдарламасымен жұмыс жасап жатырмыз. 7 миллиард 900 миллион теңге қаржы бөлінді. Ол жөнінде енді қазір Ержан Нұржанович айтыңқырап шығатын бар. Екінші бағдарлама агро өнеркәсіп кешеніндегі жобаларды несиелендіру бағдарламасы. Ол өңірімізде салынып жатқан ірі сүт товарлы фермалар, бордақылау алаңдары, суармалау жүйелері, басқа да осы ауыл шаруашылығының өндірісіндегі ірі нысандарды қаржыландыру бағдарламасы. Және үшінші бір топтама, үлкен топтама, ол деген субсидиялар. Біздің ауыл шаруашылық басқармасы арқылы 15 бағытта 15 бағдарлама бойынша несие субсидиялар беріледі. Олар деген әртүрлі бағыттары бар, ол көп, оған біздің бүгінгі уақытымыз жетпес. Осы суммаларды бәрін қосса, тек қана 24-ші жылы ауыл шаруашылығы саласына 50 миллиард теңге бағытталып отыр. 50 миллиард теңге. Оның сыртында аграрлық кредиттік корпорация арқылы Қазагрофинанс деген қаржы институттары бар. Солар арқылы Қазагробизнес жобасы, іскер жобасы, кең дала, сосын Қазақстанда жасалған деген бағдарлама, өз малының азығы, жасыл өнім деген неше түрлі бағдарламалар бар. Міне осы бағдарламалармен мемлекет үлкен
не беріп атыр. Батыс қазақстан шаруалары қайсына жиі енді барлығына бірдей қатысалмас енді қайсына екпін түсіріп жатырсыздар? Мысалы біздер ауыл шаруашылығы біздің ауылдың жағдайы жөнінде былай біздер не өндіріп атырып, не бітіріп атырып деп сұрақ қоятын болсақ, мал шаруашылығын алатын болсақ, негізі біздің ауыл шаруашылығымыз негізгі бағыты мал шаруашылығы. Мысалы ірі қара біздер Қазақстандағы ең ірі регионымыз. Бізде ірі қара малы саны 900 мыңнан асып кетті, миллионға жақындап қалды. Еттің өндірісі бойынша біздер өзіміздің қажеттілігімізден 2 есе артық өндіріп отырмыз. Толыққанды өзіміздің қажеттілігімізді алып отырмыз. Қажеттілігімізден 2 есе артық өндіріп отырмыз. Консерві өнімдері, шұжық, ол қалбасалар. Бұдан да бірнеше есе артық өзіміз қажеттілігімізді өндіріп отырмыз. Астық өнімдері бізде жағы ұн, макарон изделия, сол астықтан жасалатын өнімдерді де өзіміздің қажеттіліктен бірнеше есе артық өндіріп отырмыз. Біздер көкөніс, картоп, пияз, сәбіз сияқты түрлерінен одан да 100%-ға жақындап келе жатырмыз. Толыққанды біздің ауыл шаруаларымыз толыққанды біздің қажеттілігімізді жабалама ма? Өндіріспен өзімізді осы бағыттарда кейбір позицияларымен қамтамасыз жасап отырған артығымен кейбіреулерін қамтамасыз жасай аламыз. Әрине бізде өндірілмейтін түрлері бар. Доз, қарақұмық деген сондай нелер бар. А бізде өндірілетін позицияларда біздер жақсы-жақсы өндіріс ұйымдастырылып отыр. Мәселе ауылдық елді мекендерде жұмыс көзі жоқ деп көбірек айтамыз. Енді жаңа бағдарламаларға жерлестеріміз араласып өзінің кәсібін бастап кетуіне мемлекет қазір толық мүмкіншілік беріп тұр. Процент 2,5%, ондай несиелер болған жоқ осы күнге дейін. Міне осы мүмкіншіліктерді пайдаланып біздер ауылдық елді мекендерде халықтың тұрақтандыру бағытында, оның тұрмыстық табысын арттыру бағытында, жұмыспен қамту бағытында мемлекет мүмкіншіліктер беріп отыр. Әрі қарай біздің оны пайдаланып, осы мүмкіншіліктерді пайдаланып тұрмыстық жағдайымызды жақсарту бағытында бірлесіп жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Жақсы, ол пікіріңізге мына субсидияға оралсақ, иә, кейбір мысалға енді ірі шаруашылықтар субсидияны көп алатыны белгілі. Ал мына шағын жаңадан бастап жатырған көбінше шаруалар кей жағдайларда субсидияға іліге алмай қалады. Себебі кейбір жерлерде интернет болмайды, кейбір жерде бір құжаттардың да мәселесінде туындап жатады. Осы мәселе қалай реттеледі? Жалпы мына біздің ережелер бойынша, біздің жұмыс істеп жатқан ережелеріміз бойынша ірі шаруашылықтан да кішкентай шаруашылықтан да құқығы бірдей. Мүмкін жаңа шағын шаруашылықтар тәжірибесі жетіңкіремей кейбір құжаттарды мезгілінде тапсыра алмай қалып қойып жатпаса, былай екі ортасында не жоқ, дифференция жоқ. Жақсы, рахмет. Енді мына ауыл аманаты жобасы жайлы мына біздің Ержан мырзадан сұрайық. Өткен жылы еліміз бойынша осы ауыл аманаты жобасы жүзеге аса бастады. Сол былтыр 6,4 миллиард теңгенің 96%-ға жуығы шатаспасам игерілді, иә. 1100 жұмыс орнында ашылған екен. Енді биылғы жоспарғандай 19 әлеуметтік нысанға берілетін басым бағыт береді екенсіздер. Осы жөнінде айтып берсеңіз, қазір қалай жұмыстар жүріп жатыр? Қайырлы күн көрермен, қайырлы күн қатысушылар. Мынау енді ауыл аманаты жобасы жаңа өздеріңіз айтқандай 23 жылы біздің өңірімізде іске қасты. 6 миллиард 400 миллион теңге қаражат қаралып, сол бүгінгі күнге 6 миллиард 148 миллион теңгесі игеріліп, солар берілді. Негізінен былтырғы жылы осы ауыл аманаты жобасына 12 аудан түгелдей қатысты. Енді аудандардың көлемінде селолық округтердің кейбіреуі қатысқан жоқ. Бұл енді аудандар бойынша түгел қамтылды. Енді осы ауыл аманаты жобасын былтырғы жылы іске асыру шаралардың ішінде 4 бағыт айқындалды. Ол жаңағы біздің өңірімізде кенжелеп қалған жаңағы сүт өндіру, одан кейін көкөніс осы бағытқа бағытталса, үшінші бағытқа жаңағы кәсіпкерлік, ауыл шаруашылығы
ішіндегі ауылдардың ішінде мүмкіндігі бар кәсіптердің көзін ашу кәсіпкерлік бағыты. Одан кейін жаңағы мынау ауылдағы тұрғындарын біріктіріп, жаңағы шоғырландыру мақсатында бұл ауыл шаруашылық өндірістік кооперативтерді дамыту бойынша. Енді биылғы жылы сәйкесінше кеше қараша айында жаңағы әрбір селолық округте скринингтер өткізілді. Осы скринингтердің нәтижесінде үкіметтен барып жаңағы өңір басшылары бар, осы салалық басқармалары бар, осы скринингті жаңағы қорғап, бізге қажетті жаңағы көлемде қаржыны сұрадық. Былтырғы жылдың жаңағы іске асырған осы ауылнама жобасы бойынша соны ескере келе, мына биылғы біздің өзіміздің жаңағы сұраған 7 миллиард 900 миллион теңгені үкімет тарапынан жаңағы бізге қолдау көрсетіп, қаржылай жаңағы бізге биылғы жылға берілетін болды. Енді биылғы жылы осы ауыл аманат жобасы негізінен мынау жаңадан бекітіліп шыққан ережеге сәйкес жұмыстанады. Енді осы ережеге биылғы жылдары бірталай өзгерістер енгізілді. Оның бірден бірі енді жаңағы пайыздық сыйақы көлемі 2,5% болып қалды. Одан кейін жаңағы мынау кәсіпкерлерге 5 жылға шейін, мал шаруашылығына 7 жылға шейін жаңа каникулмен ол қалды. Негізінен өзгерістердің бірі мынау ауылдық жерде былтырғы жылы ол тек қана біздің облыста емес, жаңа еліміз бойынша негізінен жаңа ауыл тұрғындары мал шаруашылығына жаңа көп бағыттап кеткенде, сол былтырғы жыл біздің өңір бойынша да 93%-дай мал шаруашылығына кетті. Жаңа басқа кәсіп саласы дамымай қалған себепті жаңағы ереженің ішіне 50% мал шаруашылығы, 50% кәсіпкерлік дамыту бойынша деп ережеге бекітіп берді. Одан басқа ереженің ішінде жаңағы мынау ауылда негізінен ауыл тұрғындарына береді, мынау ауыл аманатының жобасында мақсаты ауыл тұрғындарының табысын арттыру, сол жердегі жаңағы кәсіптің аясын кеңейту, сол арқылы жұмыс орындарын ашу. Осы бағытта да жаңағы сол жерде тұратын кісілердің жаңағы 12 айдан кем емес тұратын кісілерге, болмаса жаңағы ол жерлерде осы мына ереженің аясында жаңағы несие беруге тыйым салынатында жаңағы шарттарын белгілеп берді. Қандай шарттар бар мысалға? Олардың бірден бір шарты мынау несиені алған кезде жаңағы жеңіл автокөлік сатып алуға тыйым салынады. Одан кейін ауыл шаруашылық малдарын, болмаса мына құрал жабдықтарды жақын тума туысқандарынан алуға тыйым салынады. Тексересіздер ме? Бұл дегеніңіз жаңағы мақсатты пайдалану бойынша дұрыс бағытқа жаңағы бағытталуды есептелеміз. Осындай ережелер бұл ауыл шаруашылығын дамытуға қалай қарайсыз? Оң серпін тигізе ме? Жаңа енді керемет жаңағы барлығы да айтып жатыр ғой. Біз үшінде деген мына ауылды дамыту үшін бірінші ашан аймау керек. Тіпті кетсе де ол, ол жерде деген ол кеткен шығын түбі орын өтейді деген мақсатпен қоюымыз керек біздер. Себебі біздер қазір айтып жатырмыз ғой, жаңа өзіңіз бастадыңыз да, мына шекара деп. Шекарамыз ашық жатыр. Бүкіорда, Жәнібек, Қазталовка, Тасқала, Бәйтерек, Шыңғырлауға дейін кетті былай. Мінекей біздер осы аралап жүргенде қарасаң, келмейді елді мекендерде қазір 60 шақты үйлер, кәдімгі барлығы дайын тұрған үйлер бос қалып жатыр. Сондықтан да біздерде мына ауыл аманаты бағдарламасының бір жақсылығы ауылда жаңа кәсіпкерлікті қолдап жаңағы пайда келтіру ғой. Ал енді біздер айтып тұрмыз қалғандарына, ол жерде деген зауыққа салатын ештеңе жоқ. Жаңағы тума туысқан алып бере алмайды, солай емес пе? Мінекей осындай жерде біреу гарант болатын болса тағы проблема жатқан. Сондықтан да мына көптеген кемшіліктер өте былай істейтін адам істейді. Тағы да қосымша тартуға мына ауыл аманатының өзінің жаңағы кейбір біз үшін әлі де болса деген тағы да пысықтап, тағы да оны жөндеп қол жетімді қылатын болсақ, мысалы ол жақсы болар еді деген ойымыз бар. Екінші мына тағы бір жақсы керемет бағдарлама бар, бұл дипломмен ауылға деген. Қазір оған тоқталамыз сөзіңіз аузыңызда. Бұған келгенде де жаңағы кейбірді ойлайсың, біздер тек қана ауыл деп тұрғанда деген тек қана ана елді мекендер емес қой. Ауданның орталығына дәрігер бару керек, ауданның орталығына ұстаз бару керек, біздің мамандар баруымыз керек. Ал осыған келгенде айырмашылық бар.
Мынеки осындай мәселелерге келгенде кішкене көңілік бөліп, әлде болса деген жаңа осы ақша қаражатты міндетті түрде ғой, енді жұмыс істеу үшін деген. Мынеки жаңа бауырым айтып отыр, ауыл шаруашылық басқармасының орынбасары. Өте орынды. Субсидияны өзі де қазір деген онда өзгерту керек. Қалай? Мәселе. Ол қараңыз, біздер субсидияны бергенде қалай? Біздер мынеки 18 ватқа беріп отырмыз ғой. Біз айтып отырмыз, ең бірінші субсидияны алатын адам ол деген өнім өндіру керек. Ет, сүт, астық. Мынеки соған қарап берілу керек. Мына сіздер байқайсыздар ма, мынеки талдапанға өткенде былтыр қашан салдық қой жаңа әлгі марбұлдақ аламын. Субсидияны алды. Істеп жатыр ма? Жоқ. Істеп жатыр. Өнім жоқ. Дұрыс па? 5000 бас онда өзінің қуаттылығы 5000 бас қой, сол өзінің қуаттылығының шеңберінде жұмыс жасап жатыр. Олардың ішінде бір носы бар. Мысалы деген кейбірде субсидия бермеу жолдың амалдары көп ақ. Сен мына стандартқа сай емессің, мынаған сай емессің. Мен жаңа төрағамның өзі, біздің ауыл партиясының төрағасының өзі, Ескендір Темірғали, мысалы, субсидияны салғанда сол керек алдындағы мақсатпенен, енді соны алуға келгенде, оның ішіндегі жаңағы құйпырыстар бермеу жағы көп ақ. Мінекі осындай мәселелер ғой, бұлардың айыбы жоқ оған шыққандай. Ана жерден шыға алмайды ережеден. Ал мысалға жаңа бір азаматшамыз айтып жатыр ғой, мен ауылға барар едім дейді. Осындай бір ауылға барғысы келетін адамдар қатыса ала ма, әлде міндетті түрде бір жыл сол ауылда тұру керек пе? Ауылға былтыр 23 жылы жаңа Мантобек ағаның айтуына мен қолдаймын. Бұл жөнінде біздер осы бүгін тек қана Аманат партиясында жаңағы осы жөнінде ақылдастық. Бұған дейін де біздер жаңағы министрлікке жаздық. Мына 12 ай ауылда тұратын дегенді вообще алып тастау жөнінде жазды. Жаңа да осының алдында түске шейін біздер осы Рүстем Ұлқайыш бар, жаңа Аманат партиясында сол депутаттармен кездескенбіз, осы мәселені көтеріп, оларда сол ұсыныс жасаймыз деп отыр. Осыны біздер енгіздік. Енді жаңағы айтып отырған мына бейне баянда көргендей, әрине ауылға келген былтырғы жылы 23 жылы 18 қаладан ауылға барамын деп 18 жаңағы кәсіпкер жеке тұлға ғой, кәсіпкер болып олар алды. Жаңағы көрсетіп жатыр, мында бейнебаянның біреуінде көріп қалдым, мына Жақсыбеков Әділбек деген Жолдасбеков Әділбек, осында қалада тұрып жатқан азамат, семьясы бар, жоғары білімді мал дәрігері, жоғары білімді, сол осы жобаны естіп мынау Теректі ауданының Покатиловка ауылына барып жаңағы өзінің мүлкін қаладағы үйін сатып жаңағы кепілге қойып, ауылдан үй сатып алып оны кепілге қойып ауылға барып жаңағы сүт шағын сүт фермасын ашып жұмысын бастап жатыр. Сол сияқты жаңағы 18 адам кешегі жылы, былтырғы жылы алды. Енді биылғы жылы мынау жаңағы 12 ай деген жаңағы тұру керек дегеннен басқа, мысалы енді ауылға барам деген кісілердің бәріне ол мүмкіншілік жасалынады. Мысалы биыл ол барып көшіп барса, келесі жылы ол кісілерге алуға мүмкіндік бар, енді ережеге сәйкес. Бірақ енді ереже бүгін ертең өзгереді деп айта алмаймын. Ережені шығарып отырған ол енді жоғарыдан біздің өңірде шығып жатқан ереже емес. Енді ауылды көркейтеміз десек, мына ерлан жалышқа қосымша ережедегі субсидия, ережедегі өзгерістер жөнінде әрине бұл жөнінде пікірлер айтылып жүр. Кейде мына ережеге байланысты өзінің жобасын жоспарлайды кәсіпкер. Жобасы аяқталып жатқанда ереже бізде өзгеріп кеткен. Сөйтіп субсидиясын аларда бір кедергілер болып қалып жатады. Ол әрине біздегі жаңағы ережелерде жиі өзгерістер енгізіліп жатады. Оның енді мақсаты мына ережені біздің қолданысқа икемді болсын деген бағытта істеліп жатқан шаралар ғой. Бір күні мына жаңа осы ережені біз беріп, субсидияларды беріп бастағымыздан 10-15 жыл болды ғой. Сол кездерде бастап ережелеріміз біздің жаңағы шыңдалып келе жатқан бар, бір күні бұл процесс азайып тоқтайтын болар. Жиі өзгерістер бізге мешать етіп жатыр. Тек қана шаруашылықтар емес, біздерге де бұл қиындықтар туғызып жатыр. Бұл кепіл саясаты, ең жаңағы жеңіл кепіл саясаты жүргізіліп жатыр қазір ауыл аманаты аясында. Бәрін алып жатыр неге кепілге. Себебі на самом деле көп алатын нәрсе жоқ қой. Саманный үйлер алынып жатыр, 50-ші жылы тұрғызылған үйлер алып жатыр. Оған кредитный комитет деген бар, ешқандай кедергі келтірмеуге тырысып шама кезде сол үйді бағалап оның 70%-ін беруге тырысып жатырмыз. Жақсы, рахмет. Енді мына ауылды дамытамыз десек, мына оқыған тоқыған жастардың бары өте маңызды. Мемлекет түрлі бағдарлама жасайды, бірақ ауылға аттанған жастардың қарасы
Әлде болса аз. Мына жерде жастар ісі бөлімінің басшысы келіп отыр, Мершат Мырза. Мына дипломмен ауылға жобаларда іске асып жатыр ғой. Осының көлемінде ауылға қоныс аударған білікті, білімді мамандардың, жастардың қарасы қандай? Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер, құрметті қатысушылар. Сауалыңызға рахмет. Енді мына дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша айта кететін болсақ, бүгінгі таңда 2023 жылдың қорытындысы бойынша өңірімізде 775 маманға оша көтерме жәрдемақы беруге оша 287 миллион теңге қаражат берілген болатын және 300 жас маманға бастапқы ошаны баспана алуға 1,5 миллиард қаражат берілген болатын 2023 жылдың қорытындысы бойынша. Енді өзіңізге мәлім, енді биыл дипломмен ауылға бағдарламасына ережесіне бірнеше өзгерістер енгізіліп жатыр. Сол өзгерістерге сәйкес енді бізге өзімізге мына жағымды ішіндегі жақсылары ол ошанаға бұрын көтерме жәрдемақысы 70 айлық көрсеткіш болатын болса, енді ошана ауылға барған жас мамандарға бастапқы көтерме жәрдемақысы 100 айлық көрсеткішке шейін өсіп жатыр. 100 айлық көрсеткіш дегеніміз ол ошана 370 мың теңгеге шейін. Және де ошана да Мұнатобек ағамыз көтерген мәселе ауылдық жерде жас мамандарға баспана проблемасы. Ол ошана бұрында деген осы дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша ауылдық жерге барған жас мамандарға баспана алуға 5 миллион теңгеге шейін қаражат берілетін болса, бүгінгі таңда ауылдық мекендерге барған жас мамандарға 7 миллион теңге берілсе, аудан орталығына барған жас мамандарға 9 миллион теңгеге шейін өсіп жатыр. Ол үкімет тарапынан біздің жастарға деген керемет мүмкіндіктер деп білеміз біздер. Бұл жерде қош жіберетін мына дипломмен ауылға жобасы ол тек қана жас мамандарға деп арналмаған жоба. Ол барлық саланың мамандарына арналған жоба. Жасы да бара алады, үлкені де бара алады, саланың маманы болса болды. Денсаулық сақтау, білім беру, саланың агроөнеркәсіп кешенінің саласы, ауылдық әкімнің аппаратының мемлекеттік қызметкерлері қосылды. Солардың барлығы саланың маманы болса бара береді. Дипломмен ауылға жобасы. Осы жобаларды аяқтау үшін біздің қанша қаражат бөлініп отыр осы? Биылғы жылы 2 миллиардтан астам қаражат. 23-ші жылы 2 миллиард 15 миллион қаражат бөлінген болса, 24-ші жылға 3 миллиард 136 миллион қаражат бөлініп отыр. Жақсы, рахмет. Ал енді мына ауылдағы әлеуметтік экономикалық жағдайдың барын бағамдап отырмыз. Ал енді мына мәдениет саласына, руханият саласына кезек берсек, мына ауылдық жердегі мәдени ошақтардың болуы, кітапханалардың жөнделуі, енді ауыл халқының да мәдени мұрасының дамуы бұл ұлт боламыз десек өте өзекті мәселе негіз айтып отсақ. Мінекей Қуанышбек Мырза, өзіңіз сөз кезегі сізде, осы жөнінде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Айтып берсеңіз. Бүгінгі тақырып өте өзекті. Бәрімізді сол ауылдан тілеп ұшқан жастар қазіргіде осы ауылдың проблемасы көтерсе бәріміздің де бүйрегімізде, ішімізде жылып отырады. Бүгінгі тақырыпқа сай, бүгінгі салада өңірде 680-ге жуық мәдени нысан болса, ауылдық жерде 260-тай мәдениет клубтары бар, 300-дің үшінде жуық жаңағы кітапханалар бар. Осы 2022-2024 жылдар аралығында осы ауылдық нысандардың, мәдениет нысандарының жай күйін бағдарлаған болатынбыз. Сол кезеңде 100%-дың бүгінгі таңда ауылдық мәдени нысандардың бүгінгі таңда 66% қанағаттанарлық жағдайда қазір. Қалған пайызы қанағаттанарлықсыз жағдайда. Сол мәселені шешу бағытында республикалық бюджеттен, облыстық бюджеттен біраз қаржы бөлініп, бүгінгі таңда нысандардың күрделі жөндеу құрылыс нысандары жүріп жатыр. 23 жылы бізде 9 нысанға құрылыс жұмыстары басталған болатын, оның 2-і бітті. Қалғаны осы 24 жылы бітеді. Ол 23 жылы басталған құрылыстар нысандары. Ал осы 24-ке тағы да қарқынды күшейтіп, өңір басшысы осы халық сайлаған депутаттармен бірігіп ауылдың нысандарын жаңа күрделі жөндеулерін қарқынын күшейту мақсатында биылда 5 ауданда мәдени спорттық кешенін салып бастайды. Сонымен қатар 20-25 архив мемлекеттік бағдарламасы бар. Соның аясында бізде биыл 5 ауданда мемлекеттік архивтің құрылыстары жүргізілетін болады. Онымен қоса жаңағы қала
орталығындағы мәдени нысандардың және де ауылдағы осы жаңа мәдениет спорт нысандарының бас мердігері біздің бұл КПО BV компаниясы болып есептеледі. Сол компанияның тарапынан осы 25-ші жылға дейін бүкіл аудандардағы мәдени спорттық нысандардың құрылысын толық аяқтайды деген жоспар бар және де архив саласындағы ғимараттарды аяқтайды деген жоспар бар. Биыл қала ортасындағы өзіміздің балалар санының көп баратына жастар мәдениет үйі, Деркул кентіндегі мәдениет үйіміз күрделі жөндеуден өтеді. Бұған қоса өздеріңіз білесіздер, Хадиша Бөкеева театр бізде күрделі жөндеуден биыл амандық болса аяқтаймыз деп. Островский театры бар. Жақсы, енді бұл қала орталықтарындағы мәдени нысандар ғой. Біздерге мына ауыл халқының маңызы үшін, ауыл халқының мәдениеті үшін жағымды жаңалықтарды естіп қуанып жатырмыз. Рахмет көп-көп. Енді мына осы жылы облыс басшысы жас мамандармен кездескенде қаладан ауылға деген жобаны айтқан болатын. Енді көшіп жатқан бірнеше отбасы бар екен. Бұл әзірге осы жоба жайында бізге Райса ханым айтып береді. Яғни қандай талап бар? Барлығын бірдей көшіре бересіздер ма? 120 отбасы, я 2 жылға арналған. Әлде 1 жылға 120 отбасы ма? Қалай болады? Қандай талап бар осында? Жалпы енді қаладан ауылға пилоттық жобасы ол тек қана біздің осы Батыс Қазақстан облысында бастап іске асырылып жатқан жоба. Бұл біздің облыс ішілік жобамыз. Сондықтан да осы жобаның шеңберінде ауылға көшетіндер біздің Орал қаласында тұратын, Ақсай қаласында жүрген бірінші кезекте әрине ауылға сұранысқа ие мамандар барғанын жақсы көреміз. Содан кейін енді қалада жұмыссыз жүрген, үйлері жоқ, пәтері жоқ жаңағыдай тұрғындарымыз болса, осы жобаның шеңберінде ауылдық елді мекендерге келуге шақырамыз. Жобаның шеңберінде 57 ауылдық елді мекен белгіленді. Әрбір аудан бойынша сол ауылдарға осы қалалық жерде жүрген тұрғындарымызды, жұмыссыз тұрғындарымызды, мамандарымызды шақырамыз. Бұл жоба үш бағыттан тұрады. Бірінші бағыты жаңа Әйлеті Умарын айтып кеткендей мемлекеттік қолдау шаралары. Екінші бағытымыз жаңа жұмыспен қамту, кәсіпкерлікке жәрдемдесу шаралары. Және үшінші бағыты жаңа әріптесіміз айтып отырған бұл ауыл ел бесігі жобасын іске асыру. Жаңағы ауыл ел бесігі сол ауылдық елді мекендердің инфрақұрылымын дамытуды көздейді. Былайша айтқанда жаңа біздің білім беру, денсаулық сақтау, мәдениетіміз бар, спортымыз бар, ауыл тұрғындарын сумен қамту, газбен қамту, байланыс, басқа-басқа инфрақұрылым мәселелерін шешетін бағыттардан тұрады. Өте керемет. Енді біздің арна тілшілері осы алғашқы қоныс аударған отбасыға барған еді. Ендеше сюжетке назар аударайық. Аят Сесенов пен Шынарай Төремұратова 5 баланың ата-анасы. 5 жылдан бері облыс орталығындағы жалдамалы пәтерде тұрады. Көпбалалы жанұя бүлдіршіндерін аядай ғана 2 бөлмеде тәрбиелеп өсірді. Ай сайынғы пәтер ақы қалтаға салмақ салады дейді отағасы. Қаладан ауылға жобасы туралы ақпарат тараған бойда бағын сынауға бекініпті. Қасталов ауданы әкімдігіне хабарласқан Аят Сисеновтың өтініші қабылданып, болашақ ауылына қарасты Жаңатаң елді мекенінен баспана беріліп отыр. Аят Сисенов ауыз су станциясына оператор, отанасы Шынар мектепке жұмысқа орналастырылады. Жас түсіріп, осы неге бағдарламаға 40 жасқа дейінгі көпбалалы отбасы керекті. Соның барлығы тура келіп тұрасын, ол кісілерді қолға алып. Сол ауылға көшіп жатырмыз. Бағдарлама арқылы іске асып жатырған істерге көп-көп рахмет. Қаладан ауылға бағдарламасы өңір басшысының қолдауымен жыл басында іске қосылған қанатқақты жоба. Оның аясында ауылдарда қаңырап тұрған бос үйлердің отын қайта маздатып, туған жерді гүлдендіру көзделген. Жеңілдетілген пайызбен несие беру арқылы ата кәсіпті дамытуға мүмкіндік берілмек. Осылайша көпбалалы отбасылар тегін баспанаға қол жеткізе отырып, бір кәсіпті тізгіндейтін болады. Касталов ауданында 2024-2026 жылдарға арналған қаладан ауылға бағдарламасы бойынша Жаңатаң, Әбіш, Көпкүтір, Жас, Сарықұдық, Саралжын сатып алды. Көмекші сынды 8 елді мекен таңдалған. Әкімдік өкілдерінің айтуынша, Орал қаласында тұратын 13 отбасы тіркелген.
Bu otbasılarga bizler özümüzdün tarafımızdan tırgın üy meselesini çeşuge, jumus meselesini çeşuge jumustan atın bolamız. Jäne de jergilikte azamattardın koldoğumen usak mal, ara-ara mal alıp beru bağıtında kömektesu jumustar jürgizetin boladı. Kazırgı taŋda kızgınçılık bar. Eger de osı bağıtta audanga kelip jumus isteyip turam, aul şaruaçılığımen aylanışam degen niyet azamattar bolsa, bizim audan әкімдігіне хабарласып, осы сұрақтар бойынша өз жауаптарын алуларына болады. Жергілікті демеушілер жаңадан қоныс аударған отбасылар мал шаруашылығымен айналысу үшін ұсақ және ірі қара малын беруге ниетті. Алғашқы бағдарламаның шарапатын көрген Аят Сесеновтың жанұясына 2 ірі қара, 5 шопан ата төл беріледі. Аудан басшысының айтуынша, алда тағы 3 отбасы облыс орталығынан Касталовқа қоныс аударады. Енді мына алғашқы лек қоныс аударғандардың көрдік сюжетін енді осы жерде біздерге сұрақ туындайды, қайда бара алады? Жалпы осы бағдарламаға деген сұраныс бар ма? Баспана мәселесі ғой біздерді толғандырып тұрған, қалай тегін бере ме, әлде арендаға бере ме? Жалпы ауылға барам дегендер үшін қазір осы жобаның шеңберінде колл-центрлар құрылды, облыс әкімдігінде бар, әрбір ауданның өзінің колл-центрлері бар, содан кейін әрбір ауданда жұмыс топтары құрылды. Ауылға барам деп сол колл-центрге қоңырау шалған тұрғындарымызды әр қарай сол әрбір ауданның әкімдігі сопровождение жасап, сол қай ауылға барады, орналастыруға, жұмыспен қамтуға, басқа-басқа шаралармен жәрдемдесуге дайын болады. Бірақ та айта кету керек, енді бұл жерде тегін деген мәселе негізінен бюджеттен тыс қаражаттар есебінен болып жатса, ол нұр үстіне нұр болады. Себебі берілетін тұрғын үйді ол жалдамалы тұрғын үй болады. Немесе жаңағы ауылда жаңа бос үйлер бар деп айтып жатыр ғой, сол бос тұрған үйлерді күрделі жөндеуден өткізіп бюджет есебінен, иә, бюджет есебінен күрделі жөндеуден өткізіп жаңа көшіп келушілерге беруге болады. Немесе жұмыс берушілер айталық жаңа бір қожалыққа шопан болып, немесе трактор айдауға қаладан көшіп келетіндер бар болса, сол кісіге қожалық тұрғын үй сатып салып берсе, жаңадан тұрғын үй салып берсе, мемлекеттік бюджет есебінен сол қожалықтың шығындарының 50%-ға дейіні өтелетін болады. Жақсы, рахмет. Енді осы тұста бағдарламамызды қорытындылайық. Мынау Таупигаға, мынау айтып берсеңіз, осындай бағдарламалардың сұранысы мынау ауылдың әлеуетін көтеруге бағытталған көтереді ме? Ақтайды ма осы жобаны? Мына жаңа енді керемет әңгіме айтып отыр. Мен осы мына қаладан ауылға деген бағдарламаға өзіміздің пилотный кәдімгі бірінші жаңағы қолдау көрсетуге дайын тұрған азаматпыз. Біздер қазір сізбен де артынан жасып байталанысып ол жерді шешу керек болады. Былтырғы жылы біздер мысалы Сырым ауданының Бұлан елді мекенінде мектептегі балалар жетпек. Мына балалар саны жетпегендіктен ол жерге ауыл аманаты да, ол жерге деген дипломмен ауылға да келмейді. Кейбір азаматтар болады, дипломы да жоқ, бірақ 4-5 баласы бар. Ал осы балалармен деген қалай жұмыс, осы сенбермен қалай жұмыс істеу керек дегенде мен өзім барып жаңа ақылдастым. Біріншіден жаңағы қазақта енші алу деген бар. Келді ме? Шаруа қожалықтарын бәрін жинап тұрып, алдына бірінші деген мүмкіндігіне қарай, мысалы мал сала ма, әлде қажетті жаңағы өздеріне осы бизнеспен айналысуға мысалы супертрейдер дейміз бе, я болмаса деген жаңағы анау керемет еркек болуы мүмкін. Дұрыс емес пе? Осылардың барлығын жәрдемдесу бағытына деп. Бірақ бұл жерде бір үлкен жаңағы біздің ойымызша, біздің партияның ойымызша деген біздің ойымызша мына үгіт насихат жұмыстары бар ғой. Осыған келгенде мен қазір осы дайындалып жатырмын, Асықбай бәрімен ақылдасып шығам. Содан кейін тек қана біздің әкімат емес, бүкіл партиялар. Бұл елдің мүддесігін бар бізде. Солай емес пе? Осыған келгенде мысалы әуелі совет үкіметі кезінде кәдімгі қой бағуға, я болмаса трактор айдауға бәрін қалай насихаттадық. Алып олармен бірге жаңа осы қаладағы қанша жанұя бар бізде, соның ішінде міндетті емес қанша жаңағы 3 баласы 4 баласы бар жанұялар бар ғой. Бірінші соларды, себебі ана мектеп жабылса ел жабылады бүкілдер. Ал екінші мәселе мінекей осылармен қалай жұмыс істеу бағдарламасы бар. Сол бағдарламасы қала аудандық әкіметтермен бірге бірігіп жұмыс істеу керек. Мына партиялар негізі осы жұмыспен айналысса, тек қана партиялар емес, біздің Батыс Қазақстан облысында қаншама қоғамдық бірлестіктер бар, құрақша жинап жүрген. Жақсы. Осылардың бәрін тартсақ,
Yani köp bolup birge osu meseleni kozgasak degen ұсыныс бар ғой. Ауылдың мәселесін бір неше сағаттап айтуға болады, бірақ енді бізге берілген эфирдің уақыты азғантай. Студияға келген қонақтардың баршасына алғыс білдіреміз. Ауылды көркейту бәрімізге ортақ міндет пен мақсат болып тұр. Ауыл елдің айнасы деп айтады. Ендеше осы айнамызға дақ түсірмей, оның көркейіп дамуы үшін бірге еңбектенейік деп тарқатамыз бүгінгі бағдарламамызды. Келесі эфирде жолыққанша сау, сәлеметте болыңыздар.